Біздің бүгінгі жұмысымыздың, сабағымыздың тақырыбы тақырып. Қызық па? Онда жазамыз дәптерге тақырып деп. Енді бұл тақырып деген сөз сіздерге таныс. Солай ма? Дауысымызды қаттырақ шығарып сөйлейік, бір-бірімізді есту үшін. Тақырып. Ненің тақырыбы болады? Әрбір нәрсенің тақырыбы болады. Мысалы, мәтіннің тамаша тағы, еңбектің, кітаптың, дұрыс, сабақтың тамаша тағы, ғимараттардың тақырыбы бола ма, атауы бола ма? Атауы болады, жақсы. Тағы? Конференцияның тақырыбы болады. Тағы да? Киноның тақырыбы. Тамаша киноның, яғни өнер туындыларының, дұрыс, ашық сабақтардың тақырыбы болады екен, міне. Сонда біздің тақырыптарымыз, жаңа өздерің айтқандай, мәтіннің тақырыбы, кітаптың тақырыбы, фильмдердің тақырыбы, көркем туындылардың тақырыбы. Мына кісі не істеп тұр? Кісі конференцияда сөйлеп. Баяндама жасап тұр, яғни нақты бір. Ал енді мына отырған адамдар не істеп отыр деп ойлайсыңдар? Мынау формасы қандай іс-шара? Бәрі отыр. Қандай? Жиналыс па? Одан да дәлірек айтайық. Үстелдің басында отырған шара жиналыс деп айтамыз ба? Дөңгелек? Дөңгелек үстел деген естулерің бар ма? Дөңгелене отырып мәселені жаңағы бірлесіп отырып ашатын. Ендеше бізде тақырыбы жоқ нәрсе жоқ екен, балалар. Әрбір жасалған нәрсенің, әрбір жасалған еңбектің тақырыбы болады екен. Сондықтан мынау материалға қарап отырып, мынадай нәрсені естеріңізде тұтсаңыздар деймін. Тақырып деген ол кез келген еңбектің, яғни жаңа өздерің айтқан кітап па, мәтін ба, жоқ әлде шығарма ма, баяндама, соның не туралы екенінен хабардар етеді, және сол өзі жазған немесе өзі салған нәрсенің мазмұнынан хабардар етеді. Сондай мәтіннің ең басты бөлігі екен. Мына жерде мен әдейі қызылмен қызартып қойдым, яғни еңбектің не туралы екенінен, мазмұнынан хабардар ететін мәтіннің басты бөлігі. Сонда тақырып деген мәтіннен бөлек жатқан нәрсе емес екен. Ол сол мәтіннің басты бөлігі екен. Ал басты бөлігі, сіздер мысалға газет журнал қарайсыздар, солай ма? Киноға барасыздар, кино кезеттің сайтынан қарайсыздар, қандай кинолар бар екен деп. Немесе интернет жүйесіне кірген кезде тағы да қарайсыздар. Сонда бірінші несіне қарайсыздар? Қандай материалды оқисыздар? Қызықты болса. Қызықты болса, сосын анық болса, өзекті болса, сіздерге сондай тақырыптар. Ендеше тақырып деген өте маңызды нәрсе екен. Сіздер жаңағы реферат баяндама жазған кезде де тек қана тұлғаның атын ғана алып қоймайсыздар. Біз ол бір ғалымның өмір бойынша жазамыз дедік қой, реферат баяндаманы. Сондықтан сіздер сол ғалымның атын ғана жазбаймыз, соның қасына міндетті түрде сіздің не айтқыңыз келіп тұр, міне сол рефератыңыз арқылы не айтқыңыз келіп тұр, не туралы мәселелерге көбірек ден қоясыз, соның бәрі тақырыпта тұру керек екен. Сондықтан да тақырып ең маңызды нәрсе екен. Ертең сіздер сол реферат баяндаманы жасаған кезде бірінші кезекте менің қарайтыным сол тақырып болады. Сондықтан да тақырып қандай болу керек деген нәрсені бүгін біз әңгімемізді айтамыз. Ендеше мынаны қысқа түрде жазып алыңыздар. Анау қызылмен белгіленген сөздердің ең негізгі ұғымдар екенін түсініңіздер. Сонда мәселенің, еңбектің не туралы екенінен, мазмұнынан хабар беретін мәтіннің ең басты бөлігі жазып аламыз. Бірден балалар түсінбеген нәрсе болса, сұрап отырыңыздар. Мазмұн деген не? Содержание, дұрыс, өте жақсы. Мәтін? Текст, өте жақсы. Сонда тақырып деген мәтіннен тыс тұрған нәрсе емес екен, сол мәтіннің өзінің бөлігі екен. Ендеше, үлгірдік па? Жақсы. Енді осы тақырып болу үшін оған қандай талаптар қойылады? Талап деген не?
требование өте жақсы. Яғни тақырып дұрыс болу үшін оған қандай талаптар қойылады? Ең алдымен жаңа жоғарыда айтқанымыздай мәтіннің мазмұнына сәйкес келуі. Сәйкес келу деген? Иә, сонымен мазмұнда не тұр, соның барлығы сол тақырыпта қамтылу керек, яғни соответствовать деген сөз екен. Түсінікті болуы, яғни тақырып барынша түсінікті болу керек екен. Түсініктінің орысшасы қалай? Понятно. Иә, понятно. Неге сұраймын, өйткені сіздер не жазып отқандарыңызды өздеріңіз түсініп отыруларыңыз керек. Анық болуы, анық, ол да түсініктіге ұқсайды, бірақ анық, ясный деген сөз, ясный, дұрыс. Қызықты, оны енді аударып та керек жоқ шығар. Бәріңізге қызықты болу керек. Жазамыз, Жәмила. Яғни, ең әуелі бірінші талап мазмұнға сәйкес болу керек екен, түсінікті, анық және қызықты болу керек екен. Енді мен әдейі мына журналдың сыртында жазылған тақырыптарды қойдым. Сіздерге анық көрініп тұр ма, көрінбей тұр ма? Мына нені шамды өшіреміз әлде? Шамды өшірейікші. Мысалы, мынау жалын журналы, үлкен журнал, жалын журнал деген. Сонда қазақ мемлекеттігіне қанша жыл дейді? Сендер қызықтыра ма осындай тақырып? Әрине. Яғни мына тақырыпты көрдің, енді оның ішінде. Ал біздің білуімізше қазақ мемлекеттігіне қанша жыл? Қазақ мемлекеті, қазақ хандығы қай жылы құрылып еді? Дұрыс, дұрыс. Сонда қазір қанша жыл болды? 500? Осыдан біраз уақыт 550 жылдығын тойладық қой. Қанша жыл? Тамаша. Содан бері 8 жыл өтіп кетті. Ол кезде сендер кішкентай бала екенсіңдер. Енді екінші тақырыпқа қараңдар. Желтоқсан анатомиясы дейді. Не айтады осы тақырып сіздерге? Не туралы болуы мүмкін әңгіме? Желтоқсан оқиғасы туралы. Тамаша, желтоқсан оқиғасы туралы болуы мүмкін дейді. Тақырыпта қай сөз қызығушылық тудырды? Анатомия. Желтоқсан деген ол оқиға, иә? Қай жылы болған? 86 жылы. Біз ол кезде тура сендер сияқты студент болатынбыз. Сол желтоқсанға қатысқандардың арасында жүрдік. Сонда анатомиясы. Сонда оқиға, оның анатомиясы. Ол жерде не туралы айтылады екен деген қызығушылық туа ма? Желтоқсан туралы негізі терең деген. Тамаша. Соған апаратын анатомия деп қойған шығар. Иә. Соны жан-жағынан қарастыру үшін өте жақсы. Қаламгер дидары дейді. Қаламгер деген кім? Дұрыс, жазушы. Дидардың синонимі қандай? Беті, жүзі дегенді білдіреді. Сонда қаламгер дидары. Ал осы жерде тура мағынада қолданып тұр ма сөз? Жоқ. Яғни қаламгердің бет жүзін сипаттайын деп тұрған жоқ, несін сипаттайын деп тұр? Еңбегін, дұрыс, еңбегін сипаттайын деп тұр. Ерте сөнген жұлдыздар. Не айтады осы тақырып сіздерге? Ерте сөнген жұлдыздар. Аспандағы жұлдыздар ма? Жоқ. Не болуы мүмкін? Мен ойымша репрессияда қайтыс болып кеткен біздің. Репрессия дейді Бауыржан. Тағы кімде қандай? Атақты адамдар, иә? Тамаша. Қандай жағдай болса да ерте қайтыс болған адамдар. Тағы да. Мысалы, Шоқан Уәлихановты Сәбит Мұқанов кітабында аққан жұлдыз дейді. Яғни, аз ғана тұрып, ағып кеткен, яғни ерте сөнген деген. Соған бара-бар тақырып екен. Енді мына қараңыз, күлдіп адам дейді, бұл яғни сатиралық шығарма деген сөз, әдепсіздікке бәйге дейді. Әдепсіздік деген не? Невоспитанность. Иә, невоспитанность деген сөз. Ал енді бәйге деген жарыс. Сонда мынау тақырып бірден назар аудара ма? Яғни өзі әдепсіздік болса, өзі жағымсыз әрекет болса, оған қандай бәйге, яғни жарыс ұйымдастыруға болады деген. Сондықтан да міне, сонда тақырыптың мұның ішінде барлығы да сол мазмұнды ашады, барлығы түсінікті болып тұр қазір сіздерге. Сонымен бірге қызығушылықтарыңызды туғызып тұр. Солай ма? Сұрақ бар ма? Жақсы. Онда келесі. Енді біздің осы тақырыбымыз жаңағы талаптарға сай болу үшін балалар белгілі бірнеше шартты орындауымыз керек екен. Шарт деген
условия, дұрыс. Условия. Яғни қандай шарттар орындалу керек. Оның біріншісі, міне, біз тақырыпты таңдаған кезде оның өмірмен байланыстылығына мән беруіміз керек екен. Өмірмен байланысты деген? Яғни осы біздің өзімізге жақын дүние болу керек екен. Жазып аламыз. Өзекті болу керек екен. Өзекті болу керек екен. Өзектілік деген? Актуальный, өте жақсы. Яғни бүгінгі заманға керек дүние болу керек екен. Ал енді әбден елдің бәрі айтқан, жауыр болған дүние, немесе дәл бүгін оның қажеттігі жоқ нәрсе, ол тақырыпты таңдаудың шарты бола алмайды екен. Нақты болуы. Дәл болуы, нақты болуы. Яғни нақты көрсетіліп тұруы деген сөз екен. Тыңдарманның қызығушылығын тудыруы, тыңдарман, егер ол ауызша айтылса, тыңдарман, жазылса, тамаша, оқырман. Газет журналды оқып отырсақ, оқырманбыз. Егер дәріс тыңдап отырсақ, кімбіз? Тыңдарманбыз, тамаша. Және сол оқырман мен тыңдарманның деңгейіне сай болуы дейді балалар. Деңгейіне сай болуы. Яғни аудиторияның деңгейі деген не? Мысалы, міне, мынау тәрбиеші балабақшадағы балаларға айтып тұр әңгімені. Егер ол әңгімені бір мемлекеттік мәселелер туралы айтса, балалар түсіне ме? Жоқ. Түсінбейді. Балаларға не деп айтса түсінеді? Қандай мәселелер қызықты? Ертегі, тамаша, ойындар, және ойыншықтар, әдеп туралы айтса, өзінің тіліне икемдеп, сонда ол оларға түсінікті болады екен. Яғни менің ауызша айтатын сөзімде, жазбаша беретін сөзімді оларға түсінікті. Мына балалар кім деп ойлайсыздар? Студенттер. Ал, студенттер, сіздердің құрдаштарыңыз. Студенттерге не қызық? Қандай тақырыптар қызық сіздерге? Өз мамандығымызға сай, өз кәсібімізге сай. Тамаша, бірінші мамандыққа байланысты болса дейді тағы. Сендер жастарсыздар ғой, жастарға қандай мәселелер қызық? Қандай? Дұрыс, стипендия, стипендияларың өсті ме? Қаншалықты өсті? Қанша пайыз өсті? 15%. Сонда қанша аласыңдар? Не деген көп. Қандай тамаша. Егер тағы да бір газет журналды ашып қалсаң, студенттер стипендиясы көтеріліп барады деген тақырып болса қызықтыра ма? Қаншаға дейін көтерілсе дейсіңдер? 50%-ға дейін. Жақсы. Сендер қанағатшыл екенсіңдер. 50% көтерілгенде 42-ның 50%-ы 21. Сонда барлығы қанша болайын деп тұр? 63. 63 жетеді деп ойлайсыңдар, Қандай керемет. Мен балаларым қанағатшыл балалар. Тамаша. Енді осы қарап отырсақ, студенттерге қызықты тақырып деген мамандықпен байланысты екен, өзіміздің өмірімізге байланысты, яғни өзекті мәселе, стипендияға байланысты екен, тағы да. Тағы да бір қаржы, кәсіпке байланысты. Қаржы, кәсіп, тамаша, тағы. Достық. Тағы не бар? Жаңа технологиялар, тамаша. Тағы. Ашық күн. Ашық күн? Негізі ашық, университеттің ашық... Ашық есік. Ашық есік күндері. Сол кезде жиналады бәрі. Сол кезде ректордың негізгі сөздерін тыңдайды. Жақсы, жақсы, жақсы. Тамаша, яғни кімге не қызықты, оның өзінің өмір сүріп отырған ортасына байланысты екен, Мынау тақырып балалар 6 бағыттан тұрады екен. Бұл тақырыпты нақтылаудың өте көп бағыттары бар. Біз соның ішінен академиялық қазақ тілінің өзінің талабына, мазмұнына және сіздердің сол тілді меңгеру деңгейлеріңізге қарай, оның 6 бағытын ғана айтамыз. Осы 6 бағытта айтпас бұрын, қазір интернетке кіріңіздер кәне. Сіздердің ең жақсы көретін қайнар көздеріңіз ғой. Ашыңыздар да маған бір өздеріңізге ұнаған тақырыптарды айтыңыздар кәне. Қандай тақырыптар сіздің көзіңізді бірден өзіне қаратып жатыр? Стипендия түсті. Стипендия түсті. Жақсы. Міне интернет аша салып қандай жақсы хабар естідік. Тоқаев 10 съезіне қатысуы. 10-шы ма? 10-шы. 10. Біріккен ұлттар ұйымы. Қазақша қараймыз. 10 деп
қазақша жазбайды, БО дейді, біріккен ұлттар ұйымының съезіне қатысады дейді. Жақсы. Ол неге саған қызықты болды, Бауыржан? Өйткені қазіргі біздің өмірде болып жатқан немізге өте қатты маңызды бар. Саясат сені қызықтырады. Тамаша. Тағы кім қандай тақырып тапты, өзіне қызықты? Алматыда дәмханада студенттерге 50% скидка тағамыз. Нағыз студентке керек, қызықты, өзекті тақырып Темірланның айтып отырғаны. Тамаша. Әнел? Қазақ дубляжының дамуы қай деңгейде? Тамаша. Қазақ дубляжының дамуы қай деңгейде? Дубляж деген қай салаға қатысты? Қай өнер саласына қатысты? Дубляж деген сөз. Қай өнер саласына қатысты? Суретке ма? Театрға ма? Киноға, дубляж деген не? Дубляж деген аудару, кинолар. Өте жақсы. Сонда сен киноны жақсы көретін болып тұрсың ғой? Анимацияны. Қазақ тілде болған Лидия Тасбақаға дубляж. Өте жақсы. Өте жақсы.